құрметті екінші курс білім алушылары. Қазақ тілі және әдебиеті пәні бойынша кезекті сабағымызды бастаймыз. Сіздермен бірге пән оқытушысы Аймұхамбетова Гүлназ Ахметқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қалтай Мұхамеджанов Көктөбедегі кездесу пьесасы. Сабақтың мақсаты Қалтай Мұхамеджановтың өмір жолы мен шығармашылығынан мағлұмат беру. Көктөбедегі кездесу пьесасының мазмұнын меңгерту, кейіпкерлерді салыстыру, іс-әрекеттеріне баға беру. Бүгінгі сабаққа қатысты глоссарий. Драма. Әдебиеттің эпос, лирикасында үш тегінің бірі. Пьеса. Драматургия шығармаларының түрлік атауы. Сахнаға, сондай-ақ теле және радио спектакльге арналады. Драматургия. Қандай да бір халықтың, немесе жазушының, белгілі бір дәуір мен кезеңдегі драмалық шығармаларының жиынтығы. Фудзияма. Жапонияның Токио қаласынан оңтүстік батысқа қарай 90 шақырым жердегі Хонсю аралындағы жанартау. Бетперде. Театрландырылған ойындар мен күлдіргі рөлдерде, карнавалда, сауық кештерінде өзін танытпау үшін киетін жасанды бет жамылғысы. Белгілі драматург, аудармашы, публицист, театр сыншысы, Қазақстанның халық жазушысы Қалтай Мұхамеджанұлы Мұхамеджанов 1928 жылдың 24 желтоқсанында Қызылорда облысының Тереңөзек ауданындағы Шіркейлі ауылында дүниеге келген. Ташкенттегі театр өнері институтының 4 курсынан кейін Мәскеудегі Луначарский атындағы Театр өнері институтына ауысып, 1958 жылы театр бөлімін тамамдайды. Елге оралған соң, Қазақстан Республикасының мәдениет министрлігінде, Қазақ әдебиеті газеті мен Жұлдыз журналында, мемлекеттік кино комитетінде жауапты қызметтер атқарады. Қазақстан жазушылар одағы басқармасының екінші хатшысы, Кинематографистер одағы басқармасының бірінші хатшысы, Ара Шмель сатира журналының, Жаңа фильм, Новый фильм журналының, Заман Қазақстан, Түркістан газетінің бас редакторы болып қызмет етті. Максим Горькийдің Тоғышарлар, Айнидің Құлдар, Айбектің Киелі хат романдарын, Қаһардың Ауру тістер, Рахмоновтың Жүрек сырлары, Айтматовтың «Ана, жер ана», «Арманым, әселім», «Ақ кеме» шығармаларын қазақ тіліне аударған. Драматургтың қаламалды туындысы «Бөлтірік бөрік астында» 1959 жылы жазылған. Комедияға, сатираға бейімділігін бірден байқатқан драматургтың «Құдағи келіпті» 1961, «Қурдақ дайын» 1964, «Жат елде» 1967, «Өзіме де сол керек» 1968, «Көктөбедегі кездесу» 1972 жылы Шыңғыс Айтматовпен бірге жазған. «Біз періште емеспіз» 1987 жылы. Және тағы да басқа «Айман Шолпан», «Өнер жайлы ойлар», «Шыңдағы шынар», «Портреттер» сияқты пьесалары мен шығармалары бар. Қалтай Мұхамеджановтың Шыңғыс Айтматовпен ұзақ жылдарға созылған олжалы достық шығармашылық қарым-қатынасы үлкен ынтымақтастықтың үлгісі болды. Ол театр мен драматургия жайында неше алуан сын ғылыми мақалалар жариялап, көптеген пьесалар мен прозалы шығармаларды қазақшалаған автор. Солардың ішінде тамаша көркем аударылғандары Шыңғыс Айтматовтың повестері. Қалтай Мұхамеджановтың Шыңғыс Айтматовпен бірге жазған «Көктөбедегі кездесу» атты пьесасы көпшілік жүрегінен ұмытылмастай орын алған шығарма. Ол терең психологизмге толы, интеллектуалды аналитикалық құрылымы бар, символдық образмен ерекшеленетін шығарма. Пьеса оқиғасыз, сол себепті тартыс сыртқы деңгейде емес, іштей өрістейді. Пьеса оқиғасы бірі ғылым докторы, бірі жазушы журналист. Бірі мұғалім, бірі агроном, бір сыныпта оқыған, майданда бірге болған төрт азаматтың және олардың әйелдері мен
мектептегі ұстазының Көктөбе басындағы кездесуіне құрылған. Шығарманың дүниеге келуіне авторлардың заман алға тартқан тарихи қоғамдық, философиялық, моральдық мәселелерге байланысты толғаныстары, тәуелсіздік кезеңіне дейінгі қатпарлы, қыруар, астары алуан қоғамдағы құбылыстарды байыптауы әсер еткен. Бір мектепте, бір сыныпта оқыған төрт дос демалыс күні Көктөбеге шығады. Кейіпкерлердің бірі Көктөбені атақты Фудзиямаға теңейді. Бұл теңеудің символикалық мәні бар. Ертеде Жапонияда Фудзияманың басына шыққан монахтар адамға ашпаған сырын айтып, Құдайдың алдында рухани тазарудан өтетін болған. Осыны еске алған актриса Гүлжан олардың әрқайсына айтылмаған сырларын көпшілікке жайып салып, Көктөбенің басында тазаруды ұсынады. Алайда Құдайдың алдында шынын айтуға барлығы бірдей дайын болмай шығады. Ары қарай құрметті білім алушылар, Білімрент кезент сайтының пьеса туралы бейне жазбасына назар аударайық. Оны тыңдай отыра, өздеріне ұсынып отырған қос жазба күнделігін дәптерлеріңізге жазып, сол жағына кейіпкерлерді, оң жағына олар туралы пікірлеріңді жазуларыңызды сұраймын. Қалтай Мұхамеджановтың Шыңғыс Айтматовпен бірге жазған Көктөбедегі кездесу пьесасы көпшілік жүрегінен ұмытылмастай орын алған шығарма. Пьеса оқиғасы бір ғылым докторы, бір жазушы журналист, бір мұғалім, бір агроном, бір сыныпта оқыған майданда бірге болған төрт азаматтың және олардың әйелдері мен мектептегі ұстазының Көктөбе басындағы кездесуіне құрылған. Қаламгерлер сыныптас майдандас азаматтардың бұлай Көктөбенің басында бас қосуын Жапон еліндегі буддистердің Фудзияма тауының басына шығып, өмірді пендешілікпен еткен күнәлеріне өкінішін білдіріп, Құдай алдында арылу рәсімімен сабақтастырады. Алайда кеңестік дәуірдің төл перзенттері өздерінің адалда ерекше дарынды бесінші досы сабырға жасаған қиянаттарын ағынан жарылып мойындауларына шамалар келмейді. Осы отырған төртеуге ғана мәлім, ешқайда жәбеленбеген жырлары үшін тұтқындалған сабырға опасыздық жасаған адам да осы Көктөбенің басында отыр. Бірақ кім екені белгісіз. Бірінен бірі күдіктенеді, бірін бірі сөзбен түйрейді. Бәріне ортақ тағы бір күнә, бәрінің де сабырды ақтауға, арашалауға тырыспауы. Тіпті ол ұзақ жылдардан кейін елге оралғанда онымен ешкім араласпай маскүнемдікке салынып кетуіне жол беруі. Қаламгерлер күні бойы адалдық, адамгершілік туралы айтып, ерілдескен жандардың бет перделерін олардың күш сынасып лақтырған тастарынан байқаусызда төменде қаза болған әйелдің өліміне қатысы барларын мойындаудан да тартынған әрекеттер арқылы ашып береді. Осынша жасқа келген қазақтың интеллигент азаматтары қаза болған жанның жақындарынан кешірім сұрауға да жарамайды. Авторлар бұл шығарма арқылы кеңес дәуірінде қазақ қоғамында белең алған рухани дерттің сипаттарын толық ашып береді. Шығарма адамдарды өз жанының тереңіне үңілтумен немесе бір биіктен өз өмірінде істеген пендешіліктеріне көз жүгіртіп өзін тануға ұмтылдыруы мен құнды. Сонымен Қалтай Мұхамеджановтың драмалары психологиялық мазмұны мен философиялық тереңдігімен ерекшеленеді. Драматург адам өміріндегі күнделікті ұсақ тіршілікпен қатар Құдай мен тілдесу сияқты әр түрлі дәрежедегі көріністерді суреттеу арқылы жеке бастық, жанұялық, өндірістік істердің деңгейіндегі қақтығыстарды жалпы адамзаттық және мәңгілік құндылықтарды сақтап қалу жолындағы тартыс деңгейіне дейін көтереді. Көктөбедегі кездесу атты драманың кейіпкері Сабыр ақынның өлеңіндегі «Қайткенде адам қалады адам болып» деген жолдарды Қалтай Мұхамеджанов драматургиясының лейтмотиві ретінде қабылдауға болады. Құрметті білім алушылар, бүгінгі сабақ бойынша төмендегі сұрақтар мен тапсырмаларды назарларыңызға ұсынамын. Бірінші,
драмашы шығармаларында астарлы әзіл, юмор қандай қызмет атқарады? Екінші, Көктөбедегі кездесу пьесасында кейіпкерлерге уақыт, заман қалай әсер еткен? Үшінші, пьесада қандай мәселелер айқындалған? Төртінші, кейіпкерлердің табиғаты мен тағдырындағы айырмашылықтар қандай? Осы сұрақтарға жауап беру үшін үйде пьесамен толық танысып, шығармадан алған әсерлеріңді Дебона қалпақтары әдісі бойынша жазуларыңызды сұраймын. Қызыл қалпақты таңдағандарыңыз, менің түйсіктік реакциям қандай? Менің түйсігім маған не дейді? Яғни, пьеса туралы өз ойларыңызды жазыңыз. Қара қалпақты таңдағандарыңыз, жағымсыз кезеңдерді көрсетіңіз. Пьесаның көтерген мәселесі бойынша бүгінгі қоғамда қандай мәселелер туындап отыр? Маған не ұнамайды? Жағымсыз тармақтарды жазыңыз. Жасыл түсті қалпақты таңдағандарыңыз, менде қандай идеялар бар деген сұрақ төңірегінде, яғни достар арасындағы қарым-қатынасты нығайту үшін не ойлап таба аламын? Пьесаның тек жағымды тұстарын жазыңыз. Бүгінгі сабақта қолданылған әдебиет 11-ші сыныптың қазақ әдебиеті оқулығы және Білімленд.кз сайты. Сабақ аяқталды, тыңдағандарыңызға рахмет.